Ерсін Мұхамеджанов. Бұл отандасымыздың жетістігіне келетін болсақ, қазақ күресінен Қазақстан чемпионы. Бойы 180 сантиметр. Палуан көп үміт күтілуде. Және қазір үшінші кездесуде жеңіске жетсе, онда біз кем дегенде 3-2 есебімен жалпы команда көрсетті. Осы Ерсін бауырымыз ұтса, қазір біз ақтығай қасқа жол алдық деп айта беруге болады. Енді алдын ала ештеңке айтпай қояйық. Қазір өзіміз көрейік. Ерсін бауырымызда қазақ күресін жілігін шағып майын ішкен десек болады. Қаншама үлкен тойлар, қаншама осы және өздеріңіз айтып өттіңіздер ғой, қазақ күресінде тойсыз өтпеген тойларда осы қазақ күресін күресі, ат шаптыру, бәйге шабу, теңге алу, қыз қуу, қазақ күресі деген сияқты біздің ұлттық осы спорт ойындары болған. Міне сол біздің қазақ ата бабаларымыздың қалдырып кеткен бізге қазақ күресін, біздің артта қалған осы ұрпақтары десек болады, осы ағаларымыз жалғастырып осы қазақ күресін дамытып жатыр. Міне соның бірінде қалыспай өзінің еңбегін сіңіріп жүрген осы Ерсін бауырымыздың күресін тамашалаудамыз. Осы Ерсін бауырымыз қазір осы белдесуін тәжік палуанын жеңсе, қазақ палуандары осы Евразия финалына шығады деп айтуға болады. Ол үшін біздің отандасымыз жеңіске жету керек. Әрине оңай емес. Қанша жерден төл спортымыз өзіміздің елімізде өтіп жатқанымен жауапкершілік біздің палуандарға екі есе түсетіні түсінікті. Өйткені қанша дегенде толқыныс болады, қобалжу болады, жауапкершілік жоғары болғандықтан барынша қателеспеуге тырысады. Міне қазір сақ белдесуде және 80 келі салмақ дәрежесі болғанымен шапшаң қимылдауда. Көрсетіліміз тікелей эфирде болып жатқан қадірменді көрермен техникалық ақауларға байланысты осындай кішігірім қиындықтар туындауда. Қазір боз кілемнен шетке шығып кетсе, онда төреші ескерту береді. Бүгіп айына іштен іліп тастау әдісіне Ерсін бауырымыз бүгіп айына ұлады. Айтып өткендей көрдіңіздер ғой, тәжік палуандары осал деп есептеуге болмайды, босаң соға болмайды. Сондықтан да күш қуатты бойға жинап күресу керек. Қазір әдіс жасамаса қиындау болмақ біздің бауырымызға. Міне біздің ұтылып жатыр десек болады, бір бүкпен ұтылып жатыр екен Ерсін. Енді біраз қимылдау керек. Толық 2 минуты бар. Ол әрине өзі де біледі палуанның. Осы жерден әдіске кіруге де болатын еді жаңағы жерде. Байқасаңыз, моңғол палуандары өте тәжірибелі секілді. Жалпы біздің төл спортымызды сондай бір жақсы меңгеріп алғандай. Әр спортшының өзінің ерекшелігі болды. Аяқтан шалу әдісі, мәселен, жан басқа салу. Бұл моңғол мақты. Моңғол палуандардың қасиеті сонда, бұлардың жаңағы спорттың қай түрі болсын, күрестің қай түрі болмасын, бұлар бейімделіп алады. Бірлес көріп, бірлес күресіп алса болды, бұлар бейімделіп алады. Сол қасиеттеріне біз де таңғаламыз. Біз де талай моңғолдармен күресіп жүрміз. Осы моңғолдардың мықтылары кеп біздің жерімізде жаңағы Бақыт Жаңбырбаевтың турнирінде Төкеев турнирларында келіп күресіп жатты. Бірақ енді қанша мықты болғанымен біздің Барыс Сыбаев, Бейбіт және Нұғымаров, Айбек бауырларымызға жеңіліс тауып қайтқан кездерде болған. Енді қазір аламандығын беріп шығатын болып финалда кездесіп көріп жатсақ, онда моңғол палуандарымен күрескендерін көре жатармыз. Иә, нағыз тартыс әлі алда. Ол үшін алдымен қазір тәжік палуандарымен
біздің мына күресте екінші егер мына жарақат алып қалса біздің палуандар екінші жаңағы орында тұрған біздің палуандарымыз бар. Мына 60 кг-да Амангелді сатып алды деп деген 70 кг-да Қуаныш Мұратов 80 кг-да Саят Шамшиев мына 90 кг-да Бекзат Ахметбеков плюс 90-да барсымыз 2013-тің Айбек Нұғымар бауырларымыз өздерінің уақыттарын күтіп отыр. Бұлар енді қай уақытта шығады екен белгісіз. Оларды да біз мына кілем үстінде көреміз деген ойдамыз. Әрине, бұл біздің Қазақстан құрамасының қосалқы құрамы және кез келген жағдайда өзіңіз айтып өткендей біздің команда үшін көмектесетін болады. Ерсінге өте ауыр тиіп жатыр десек болады. Макрос қимылдау керек. 16 секунд өтіп жатыр екен. Бір жартылай, бір жамбас. Бугабай есептелмеген. Бугабай есептелді, берді. Күресті көріп отырсыздар, ақырғы санаулы секундтар қалды. Оны біздің бауырымызда сезіп жүргендей. Бірақ та көрдіңіздер ғой, қашып, артқа шегінуді негізі білмейді қазақ палуандары. Өздерінің күрестерін таза отырып жатса, мінекей көріп отырсыздар. Қандай әдістер жасап, ақырғы секунд қалғанның өзінде де. Керісінше қарсыласына кілемнің ортасына шақырып, ортасында белдесіп. Уақыты бітті. Неге? Қазақстан құрама командасын құттықтай берсек те болады. Финалдық айқасқа жолдама алды. Алайда оңай болған жоқ. Ерсін. Оңай болған жоқ. Мұхамеджан үшін. Бірақ та ары қарата әлі 90 келі салмақта Мұхит бауырымыз бен Бейбіт бауырымыздың белдесулерін көреміз, тамашалаймыз. Иә, нағыз қызықтың көкесі алда, әсіресе 90 келіден жоғары салмақ дәрежесінде, өйткені 90 келіден жоғары салмақ